түркістанда түршігерлік жол апаты екі көлік соқтығысып салдарынан алты адам қаза тапты тағы алты жолаушы дене мен аудандағы ауруханаға жеткізілген қайғылы жағдай кеше кешкісін шардары авто автожолында болды екі жеңіл көліктің жүргізушісі мен төрт жолаушы тіл тартпай кетті Оғиғаға қатысты қылмастығы болжам автокөлігінің жолдың қарсы бетіне шығып кеткен алматыда да жол көлік оқиғасы қалада мас жүргізуші полиция қызметкерін қағып кеткен оқыс жағдай түн ортасында болған тәртіп сақшылары қабанбай батыр көшесінде қарама қарсы бағыттағы жолақта келе жатқан hyundai автокөлігін тоқтатқан алайда елу тоғыз жастағы тұрғын тәртіпке бағынбай ізін суытпақ болады артынша экологиялық постта тұрған полицей мейіржан бисембаевты үлкен жылдамдықпен келіп қағып кеткен екі аяғы сынып бас сүйегі зақымдаған тәртіп сақшысы ауруханаға жатқызылды ал мас жүргізуші қылмыстық іс қозғалды